Бұл жаңалыққа ондай қатты назар аударған емеспіз, өйткені күнделікті өзіміздің жұмыстарымыз көп. Сондықтан және біз туралы, осы спортшылар туралы біраз медиада біраз жаңалықтар бола береді. Сондықтан ондай үлкен жаңалық болады деп ойым болған жоқ. Бірақ одан кейін біраз адамдар звондап, хат жазғаннан кейін түсіндім, ол шындықтан үлкен жаңалық болуы мүмкін деп. Джиу-джитсуға келген себебі, өйткені мен осы алдында Испанияда 4 жыл тұрдым. Содан кейін Қазақстанға оралған кезде өз-өзімді немен қай спорт түрімен айналыссам деген ойым келді. Оның алдында жүгірдім, және кішігірім фитнес күнде баратын, бірақ одан шаршап, жаңа спорт түрін меңгергім келетін шама ой келді. Сосын мен достарым джиу-джитсу жайлы маған айтты. Осындай қызықты, өте қызық спорт түрі бар екен. Сол Google бойынша академия іздегенде, дәл үйімнің алдында бір академия бар екен. Сол жаққа бардым, өте қатты қызық болды. 25 жаста келдім. Мен шын айтсам, өз-өзімді ондай танымалы деп санамаймын. Менің күйім де олай қатты санамайды, өйткені я күнде бір хаттар келіп тұрады, осындай телеканал, телеарналарға шақырып тұрады, бірақ күнделікті жұмысымызда біз тек өз білетін адамдарымызды ғана кездестіреміз, және ондай үлкен танымалы деп өзімді шын айтсам сезінбеймін. Мен осы академияға келгенде, бұрында дайындалған жерде, ол менің тренерім болатын. Содан кейін, 3 айдан кейін, сол шамалы жолдас бола бастадық. Сосын 6 айдан кейін ол маған предложение. Жоқ, емес. Өйткені джиу-джитсу, мен Олжас та, мені жұбайымның аты Олжас, ол да өте қатты сүйетін спорт түрі, сондықтан өте қызықты. Техника, позицияларды үйретеді күнде, қателерімді айтады маған, өте қызықты. Біз ондай қатты патриархалдық отбасы деп санамаймын, өйткені бізде демократия, ол маған. Я өз бір-бірімізді өте қатты құрметтейміз, және сол основа, сол құрмет. Менің осы спорттан басқа кәсібім бар, ал жұбайым ол тек спортты ғана. Сондықтан азында тұрғанда тамақтанамыз, содан кейін мен өз жұмысыммен, жұбайым өз жұмысыммен кетеді. Сосын егер сол промежуток уақытта, егер күні екі рет дайындалатын болсақ, онда залда көрінеміз, ал күнделікті жағдайда тек кешке ғана сағат 8-ден бастап менде тренировка басталады, сол кезде жолығамыз, содан кейін үйге қайтамыз. Бірақ сол 8-ге дейін мен өз жұмыстарыммен жүрем, өйткені кәсібім бар. Ол білім саласында Education West деген компаниям бар. Және осы жылы туристік компанияны аштық подружкамен. Және IT саласында проекттер бар. Күнді сол проекттермен алысып жүрем, ал кешке тренировкаға кірем. Күнде 2 сағаттай тренировкада. Бұрында енді Инстаграмда активный бола бастағанда біраз сондай хейтер дейді ғой, сондай біраз хаттар келетін, аптасына бір-екі рет сондай бір дүрекі. Бірақ қазір ондай жоқ, комментарияға жазады, неге үйде отырмайсың, сондай бір. Бірақ оларды тек блокқа жіберемін, никакого внимания. Әрине, бар. Джиу-джитсу, мүмкін теннис, бірақ тенниске уақыттары жетпейтін шығар, сондықтан джиу-джитсуға беретін әрине біріншіден бала туып алайын, ойлап тұрамыз. Бұл спорт өте дамып келе жатыр,
өткені бұрында қыздар одан да аз еді. Қазір бірақ әр академияда бір 10-15 қыздар дайындалады. Дәрежелері күннен күнге өсіп келе жатыр. Сол үшін өте мен қуаныштымын. Сондай өз спорт түріне үлкен мақтанышым бар. Сол күнде танымалы спорт болып келе жатыр. Сол үшін қуаныштымыз. Негізі джиу-джитсу ол екі мез, бірақ бірнеше системаларға бөлінеді. Неваза система бойынша, егер турнир болса, ол мемлекет қаражатты бөледі ол үшін. Ал егер бразилдық система болса, ол жақта әр спортшы өз қаражатын бөледі. Жоқ, әзір ММА туралы ойлайтын ерте, өткені мен шын айтсам, менің ойым джиу-джитсудағы мақсаттар өте көп, оларға әлі мен жеткен жоқпын. Өткені джиу-джитсумен айналысып жатқаныма өте көп уақыт болған жоқ. Сондықтан, бірақ 3 жылдың ішінде біраз жетістіктерге жеттім деп ойлаймын. Бірақ егер үлкен масштабтық көзқараста болса, үлкен-үлкен мақсаттар өте көп. Содан кейін, сол олимпиадалық чемпион болатын өте үлкен мақсатым бар. Заслуженный мастер спорта, қара белдік тағатын. Мен әлі көк поезбін, так что все впереди. Илья Ильин өте маған ұнайды. Геннадий Головкин, естественно. Негізі қазақстандық спортшылардың бәрін қолдаймын. Өткені үлкен жетістіктерге жету оңай емес. Мен өзім спортшымын, оны білем, қандай оған тәртіп керек, дисциплина, желание, ол бәрі әр адам қолынан келе бермейтін заттар. Сондықтан әр спортшы қандай болса да құрметке лайық деп санаймын. Үлкен арманым, әр саласында өз арманым бар. Егер спорт туралы айтсақ, сол олимпиадалық чемпион болым келеді әрине. Сол үшін біз әр спортшы өз үміті бар ғой. Сол үмітім және заслуженный мастер спорта. Сондай атақтарға ілінсем деген ой бар. Ал кәсіп бойы үлкен кішкентай компаниядан үлкен әлемдік компания болсам деген ойым бар. IT саласында және білім саласында.